Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін біздің каналымызда математика 1-ші сыныптың 53-ші сабағы бас қатырғыштар мен ребустар тақырыбы. 1-ші тапсырма. Бақта не өсіріледі? Бақшада ше. Суреттер салынған шаршыларға қара. Не байқадың? Енді балалар төмендегі суреттерге қарайық. Төменде бізде апельсин, алмұрт, алма, ортаңғы қатарында алма, апельсин, алмұрт, соңғы қатарында алмұрт, алма, апельсин. Яғни бұлар жемістер. Өйткені олар ағашта өседі. Демек бұлар бақшада өсіріледі. Келесі суретке қарайық. Бұл жерде бізде көкөністер бейнеленген. 1-ші қызанақ, қияр, бұрыш. Содан соң қияр, бұрыш, қызанақ. Соңында бұрыш, сұрақ белгісі және қияр тұр. Қандай сурет жетіспейді? Дұрыс айтасыңдар, бұл жерге бізде қызанақтың суреті жетпей тұр екен. Көкөністер бақшада өседі. Ал балалар, енді мына тапсырманы орындайық. Суреттер қалай орналасқан? Бос шаршыға қай көкөністі қою керек? Ал балалар, төмендегі суретке назар салып қарайық. Бұл жерде бізде 1-ші, 2-ші шаршының ішінде сұрақ белгісі тұр. Демек, бұны біз табуымыз үшін тігінен соңындағы ең соңғы қатардың тігінен қарайық. Бұл жерде бізде 40 қабат, баялды және қызылшаның суреті тұр. Енді астынан көлденеңнен қарайық ең соңғы қатарды. Баялды, 40 қабат, қызылша тұр. Ортаңғы қатарда 40 қабат, қызылша, баялды тұр. Енді бұл жерге біз 1-шісіне сурет қайталанбайтындай етіп, баялды қоямыз. Өйткені қызылшаны қойсақ, ортасына бізде қызылша тұр. Демек, біз 1-шісіне баялдыны қоямыз. Ал ең бірінші қатарға тігінен біз қызылшаның суретін қояды екенбіз. Ал енді балалар, суретке қараймыз. Бұл жерде біз тігінен де көлденеңнен де қарасақ, суреттер дұрыс орналасқан. Келесі 2-ші тапсырма. Барлық бағыт бойынша сандардың қосындысын тап. Бос орындардағы тиісті сандарды ата. Ал енді балалар, төмендегі суретке назар салып қараңдар. Көлденеңнен 1-ші қатарды есептейік. 1-ге 5-ті қосамыз 6, 6-ға 4-ті қосамыз 10. 2-ші қатарды есептейміз. 4-ке 1-ті қосамыз 5, 5-ге 5-ті қосамыз 10. Көлденеңнен соңғы 3-ші қатарды есептейміз. 5-ке 4-ті қосамыз 9, 9-ға 1-ті қосамыз 10. Енді балалар, тігінен есептейміз. 1-ге 4-ті қосамыз 5, 5-ге 5-ті қосамыз 10. Ортаңғы қатарды есептейміз. 5-ке 1-ті қосамыз 6, 6-ға 4-ті қосамыз 10. Соңғы тігінен 3-ші қатарды есептейміз. 4-ке 5-ті қосамыз 9, 9-ға 1-ті қосамыз 10. Яғни бұл жерде көлденеңнен де, тігінен де барлық санның қосындысы 10-ға тең болып тұр. Енді балалар, келесі шаршыға қараймыз. Бұл жерде бізде 2, 3 және 4 деген сан беріліп тұр. Бұлардың қосындысы 9-ға тең. Ортаңғы қатарға қараймыз. 4, 2, бұл жерде белгісіз сан қандай балалар? 3 екен, дұрыс айтасыңдар. Енді осының қосындысын есептейікші. 4-ке 2-ні қосқанда 6, 6-ға 3-ті қосқанда 9 болады. Келесі бізде 3, 4, бұл жерде жетпейтін сан 2. 3 пен 4-тің қосындысы 7-ге тең, 7-ге 2-ні қосқанда 9 болады. Келесі 3-ші суретке қараймыз балалар. 2, 3, 1 деген сандар берілген екен. Бұлардың барлығының қосындысы 6-ға тең. Ал енді балалар, көлденеңнен ортадағы қатарға қараймыз. Бұл жерде бізде бос шаршы, сосын 1, 2 деген сандар тұр. Демек, бұл жерге бізде 3 деген сан жетпей тұр екен. Енді 3 санын қоятын болсақ, бұл жерде барлық санның қосындысы 6-ға тең болады. Соңғы көлденеңнен 3-ші қатарға қараймыз. 1, сосын бос шаршы, сосын 3 деген сан тұр. Демек, бұл жерге біз 2 деген санды қоямыз. Сонда барлық санның қосындысы 6-ға тең болады. Келесі 3-ші тапсырма. Сен зерттеушісің. Математикалық ребустар. Қандай санда жасырылғанын тап. Ал балалар, төмендегі суретке назар салып қараңдар. Бұл жерде 2 асқабақты бір-біріне қосқанда 4-ке тең болып тұр дейді. Ал балалар, біз осының алдындағы тақырыпта өтіп кеттік. 2 қандай бірдей санды қосқанда бір-біріне 4 шығады. Дұрыс айтасыңдар балалар. 2 мен 2-нің қосындысы 4-ке тең болады. Демек, бір асқабақты біз 2 деген санмен белгілейді екенбіз. Ал енді төмендегі суретке назар салып қараңдар. 1 асқабақ және 1
кабачки дейді, осыны бір-біріне қосқанда 5-ке тең болып тұр дейді. Асқабақты біз білеміз, ол 2 деген сан екен. Ал кабачки ше? Дұрыс айтасыңдар, бұны біз 3 деп аламыз. 2 мен 3-тің қосындысы 5-ке тең болады. Демек кабачкиді біз 3 деген санмен белгілейді екенбіз. Мінекей балалар, осылай біз берілген математикалық ребустардағы жасырылған сандарды тауып алдық. Келесі 4-ші тапсырма. Математика күнделікті өмірде. Көкөністерді себеттерге қалай салуға болады? Енді балалар, төмендегі суретке назар салып қараңдар. Бірінші жәшікте бізде 10 килограмм қызанақ тұр. Оны астындағы 2 себетке бірдей теңдей етіп салатын болсақ, біз оны 5 килограммнан теңдей етіп салады екенбіз. 5 пен 5-тің қосындысы 10-ға тең. Келесі екінші жәшікте бізде 9 килограмм қияр тұр. Оны төмендегі 3 себетке теңдей етіп бөліп салу үшін біз оны әр себетке 3 килограммнан бөліп салады екенбіз. 3 пен 3-тің қосындысы 6-ға тең, оған 3-ті қосқанда 9 болады. Осымен балалар, сабақ аяқталды. Соңына дейін назар салып тыңдағандарыңа рахмет. Сабағын ұнаса лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңдар. Келесі кездескенше.